құрметті Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев және Ішкі істер министрі Марат Мұратұлы Ахметжанов мырза. Мен 1992 жылы 31 желтоқсанда туған. Жұмабек Жаңабек Амангелдіұлы Қарағанды облысы Жаңарқа ауданының полиция бөлімінде 2014 жылдан бастап жұмыс атқарамын. 2022 жылдың 29 қаңтар күні Қарағанды облысы бойынша сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес қызметінің аға өкілі Данияр Құдыкенов мас күйінде автокөлікті басқарып жол көлік оқиғасын жасап оқиға орнынан қашып кетті. Жол полиция қызметкерлері тоқтатқаннан кейін ол қан құрамынан алкоголь деңгейін көрсететін арнайы аппаратқа үрлеуден бас тартты. Сонымен қоса өз қызметін асыра пайдаланып қызметкерлерін қорқытып балағаттады. Бұл туралы бейнематериалдар бар. Бұдан кейін ол қан тапсырды. Ол жерден құжаттар айырбасталып мастық нышаны орташа дәрежеде шықты. Оқиға орын алғаннан кейін Ішкі істер бөлімінің басшысы орынбасары полиция майоры Абитаев Айдын Дүйсетайұлы сол күні жауапты болған полиция майоры Сағындық Ержан Ерсайыныш бөлесі Құдыкенов Даниярдың және аудан прокуроры Татикенов Қанат Қайруллаұлы қызмет бабын асыра пайдаланып хаттама толтырмай жиынтық іске толтыруды талап етті. Алайда біз оқиғаны басшылыққа жеткіздік. Менің өзіме жауапты болған Сағындық Ержан Ерсайыныш маған балағаттап айқалап ұрсып қуып жіберді. Олар бұл оқиға алдағы уақытта сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет тарапынан жұмыс барысында қиындықтан туғызады деп қауіптенгендіктен азамат Құдыкенов осы күнге дейін жауапкершілікке тартылмай қызметін атқарып келеді. Ал мен және менің әріптесім Қожантай Сайран Еламанұлы атқарып отырған қызметімізді заңсыз шеттеліп отырмыз. Заң алдында барлығы бірдей жауап береді. Біз бар болған күнделікті қызметімізді адал атқардық. Сіздің 2019 жылдың тапсырмаңызға сәйкес мас күйінде көлік басқаруды байланысты жауапкершілік күшейтілгені белгілі. Бұл азаматтардың өмірі мен денсаулықтарына қауіп төндіреді. Әрі азамат Құдыкенов бұл әрекетті мемлекеттік қызметке кіру келтірілетін тәртіптік теріс қылық болып табылады. Соған қарамастан біздің жұмыстан қудаланып басқа жаққа төмендетіп жатқандары әділсіздік деп санаймыз. Біз де бала шаға асырап отырмыз. Біз осы күнге дейін қызметімізге мін тағылған жоқ. Құрметті Қасым Жомарт Кемелұлы, сізден мәселенің ақ қарасын ажыратып әділдік орнауына көмек көрсетуіңіз сұраймын. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес қызметкерін мас күйінде жүре беруіне бола ма? Лауазымды азаматты тоқтатқаным үшін кінәлі болып жұмыстан әділсіз босатып отыр. Мені қорғау орнына Қарағанды облысы полиция департаментінің басшысы Файзуллин Ерлан Жұмасейітович заңсыз жұмыстан шектеп отыр. Себебі қорқыныш сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес қызметін кек қайтарады деп қорқып отыр. Алайда аудандық прокуроры Татикен Қанат Қайруллаұлы мен бастықтың орын басқарған бірінші орынбасары Абитаев Айдын Дүйсетайұлы екеуі миыған ешқандай хаттама толтыртқызбай қыспаққа алып, сол күні ешқандай заңды түрде жұмысын атқарғызбады.